жылы жамылғылар термос қолшамы, қысқы киім түркиядағы жер сілкінісінен сардап шеккен бауырлас халыққа бүкіл қазақстан бойынша гуманитарлық көмек жиналып жатыр қарағандылықтар да бұл игі істен бейжай қалмай қолдан келгенше қолда көрсетуге ниет білдіруде толығырақ келесіде түркияда болған үлкен жер сілкінісі салдарынан қаза тапқандар саны он мың адамнан асты және бұл қайғылы көрсеткіш сағат сайын өсуде зардап шеккендердің саны алпыс үш мың адамға жетті алтыншы ақпанда басталған үлкен жер сілкінісі оқиғалары салдарынан алты мыңға жуық ғимарат қирады түркия президенті режеп тайып ердоған бұл оқиға адамзат тарихындағы ең үлкен апат екенін айтты ғалымдар жер сілкінісі литосфералық плиталардың үш метрге жылжуына әкеліп соқтырғанын анықтады бұл дегеніміз адамның табиғаттың алдында үстемдік етпей тағы бір рет дәлелдеп отыр бауырлас республика болған жағдайды өз бетінше еңсере алмайтындықтан көптеген елдер соның ішінде қазақстан да түркияға көмек қолын созуға асықты кеше қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаментінің он бес құтқарушысы үйінділерді талдау жұмыстары үшін түркияға ұшып кетті олар сол жерде жұмыс істеп жатқан біздің құтқарушыларымызға қосылды үйінділердің астынан тірі адамдар табылуда сондықтан жедел және үйлесімді әрекет ету қажет Это не так уж и бұл нысанда төтенше жағдайлар министрлігі отрядының құтқарушыларының джейкоп есімді қазақстандық еті үйінділердің астында тірі адамның бар екендігі туралы дабыл берді одан соң мүмкін болатын айғайларды немесе көмек туралы дыбыстарды есту үшін бірден бір минут үнсіздік жарияланды қазақстандықтар материалдық жағынан да көмек беруде түркияның қазақстандағы елшісі арнайы шотқа тоқсан мың доллар жиналғанын хабарлады тағы он сегіз миллион теңге қырыққа жуық киіз үй сатып алуға жиналды қазір цех оларды дайындауда мы должны его красиво скомпану тем более это будет все проходить через дипмиссию, это в другую страну бүгін Алиханов көшесіндегі төртінші ғимаратты орналасқан аманат партиясы кеңсесінде жұмыс қызу жүріп гуманитарлық көмекті тапсыруға ниет білдіргендердің жиналуына дайындалып жатты еріктілер жүкті қабылдауға дайындалды түркияның қазақстандағы елшісі бірінші кезекте қандай заттар қажет екенін атап өтті көрпелер ұйықтайтын қапшықтар термос қолшамдары, қуаттағыш құрылғылар памперстер жеке және әйелдер гигиенасы құралдары ересектер мен балаларға арналған қысқы киім заттар жаңа немесе таза және бүтін болуы керек біздің облыс жастары облыс тұрғындары да шетте қылмады. бізге көптеген сұрақтары түсіп қай жерге жаңағы көмекті тапсыруға болады осы тұрғыда бүгіннен бастап қаранды облысының волонтерлер фронт офис жанында ә, арнайы гуманитарлық ә, көмек жинау штаб ашылды ә, қазіргі таңда ә, осындай штабтар ә, барлық қалалар мен аудандарда ашылып жатыр облыс бойынша 13 жастар орталығы жұмыс істейді олар да сондай ақ көмек қабылдап содан кейін астанаға сол жерден түркияға елшілік арқылы жібереді сонымен қатар қолма қол ақшаға шот ашу бойынша жұмыс жасалуда көптеген адамдар осындай жолмен көмектескісі келетіндерін жеткізді шот әлі ашылған жоқ және жақында жарияланатын болады бүгін арнайы ә... ақшалай көмектесемін деген жандарға арнайы ә... банктік шот ашылады иә ол ә тұрғындарға облыс тұрғындары ыңғайлы болатындай ә, барлық шаралар қолданады сондай ақ азық түлік өнімдері мен жаңа күйдегі не болмаса жақсы жағдайдағы киім кешек қажетті заттар қабылданады деп ескертеді арман қазбекұлы мейіржан жұмамұратов наталья заяц бесінші арна